2016'da ұлттық құрамада өте ауыр жарақат алдым. Менің өмірім екі жаққа бөлінді десе де болады. Сол жарақаттан кейін кішкене оралу қиын болды мен үшін. Үш ота жасалды аяғыма, қиыншылықтардан өттім. Әрине, футболды өте сағындым. Үлкен алаңға 2 жылдан кейін тек оралдым. Мен жағы енді кәсіби футболшы болғаннан кейін бұндай жобаға футболистердің арасынан ең бірінші болып келіп тұрған мен көрермендерге өте қызық болатын сияқты. Өмірде білмес еш бір жан жоқ мақсарын, көңілмен үнде шырқайтын бақыт жарын. Бар адам армандап тілеп қалаған төгетін бір ғажап нұр. Сансыз арман қос болып, қош болып барам, барам мен. Талайдан қанаты талған. Жақсы жоба болды. Адам баласының өмір бақи арманда өтетін, өмір бақи бағалап өтетін, әсірлеп өтетін махаббат деген сезім жайында қанды. Кім көрінгенде оңай былай жай барақат тыңдай алмайтын болар. Мен кәдімгідей жақсы қабылдадым. Рахмет.